Сәлеметсіздер ме менің құрметті тыңдармандарым? Менің әңгімем ұнап жатса лайк басып, пікірлеріңізбен бөлісіп кетіңіздер. Рахмет. Ауылдың шетінде үлкен, еңселі үй тұр. Бұл үйдің иесі Қожахмет ақсақал. Ол өмір бойы адал еңбек етіп, байлық жинаған, аты елге белгілі кәсіпкер болған адам. Бірақ оның ең үлкен уайымы артында қалатын мұра. Себебі 3 баласы бар, үлкені Асқар, ортаншысы Бейбіт, кішісі Сая. Қожахмет қартайып, сырқаты меңдеген соң, балалары оның мұрасын бөлісу жайлы ойлай бастайды. Ақсақал әлі көзі тірі болса да, ұлдары арасында келіспеушілік көбейді. Асқар бизнесмен әкесінің мұрасын басқаруға өзінен артық ешкім лайық емес деп есептейді. Ол әкесінің дүние мүлкін, компанияларын өз қолына алғысы келеді. Бейбіт заңгер. Ол әділдік жағындамын деп, мұраны теңдей бөлу керек деген пікірде. Ол Асқардың өз пайдасын ойлап жүргенін сезіп, онымен жиі дауласатын. Сая үйдің кенжесі, жалғыз қыз. Ол материалдық байлыққа қызықпайтын, бірақ ата-анасынан қалған үй мен жер оған қымбат еді. Ол өзінің үлесін алып, әкесінің естелігін сақтағысы келді. Қожахмет қарт балаларының бұл қылығына қынжылды. Ол мұрасын қалай әділ бөлістіруді ойлап бір шешім қабылдады. Бір күні қарт балаларын шақырып былай деді: «Балаларым, мен сендерді сынағым келеді. Егер сендер мұраны әділ бөлсеңдер, менің байлығым сендерге бұйырады. Бірақ егер сендер өзара келіспесеңдер, бұл байлықтың ешқайсыңның қолына тимейтінін біліңдер». Ол әр баласына бір қап бидай берді де, 1 жылдан кейін қайта келіп, бидайды қалай көбейткендерін көрсетуді тапсырды. Асқар сол бидайды сатып ақшасына бизнесін кеңейтті. 1 жылдан кейін ол әкесіне мол табыс әкелді. Бейбіт бидайды сақтап көгеріп кетпесін деп қорғап қойды. 1 жылдан соң бидай өзгеріссіз қалды. Сая бидайды егіп, оны суарып күтіп баптап, одан 100 қап өнім алды. 1 жылдан соң Қожахмет қарт балаларын жинап, нәтижесін көріп былай деді: «Асқар, сен ақшаны көбейттің, бірақ сен тек өз пайдаңды ойладың. Бейбіт, сен мұраны сақтадың, бірақ оны дамытпадың. Сая, сен еңбектеніп, оны өсірдің, көбейттің. Осыны көріп, мен өз байлығымды кімге қалдыру керектігін шештім». Ол өзінің ең негізгі байлығын, туған жерін, ата-бабасынан қалған мұрасын Саяға беретінін жариялады. Ал қалған байлығын 3-ке тең бөлді. Бұл шешімге Асқар да, Бейбіт те қарсы келе алмады. Өйткені әкелері әділ шешім шығарғанын түсінді. Сол күннен бастап 3 бала татулықпен өмір сүрді. Олар байлық тек ақшада емес, ең басты мұра, еңбек пен адалдық екенін ұқты. Адамға қалған мұра тек дүние емес, ол тәрбиенің, адал еңбектің, әділдіктің көрінісі. Байлыққа таласқаннан гөрі, оны дұрыс пайдалана білу маңызды. Қожахмет қарттың шешімі ауылда үлкен әңгімеге айналды. Кейбіреулер әкесінің байлығын көбейткен Асқарға беру керек еді десе, жоқ, әділ бөліскені дұрыс дегендер де табылды. Ал Сая болса, мұраға ие болудың қаншалықты үлкен жауапкершілік екенін түсінді. Әкесі оған ата-бабасынан қалған жерді сеніп тапсырды, енді ол оны құрметтеп әрі қарай дамытуы керек. Асқар бастапқыда бұл шешімге көнгендей көрінді, бірақ іштей риза болмады. Ол: «Менің еңбегім есепке алынбады. Мен бизнесті жақсы жүргізе аламын, Сая оны дұрыс басқара ала ма?» деп күмәнданды. Алайда біраз уақыт өткен соң, ол әкесінің үйінің маңында бұрынғыдан да жасыл жайқалған егін алқабын көрді. Сая тек бидай емес, көкөністер мен жеміс ағаштарында егіп әкесінің мұрасын одан әрі гүлдендірді. Асқар алғашында мұның бәрі уақытша құлшыныс деп ойлады, бірақ 1 жылдан кейін ауылдың көп адамы Саяның шаруашылығынан өнім сатып ала бастады. Тіпті оның атауданға танымал болып кетті. Сая дұрыс істеп жатыр екен деп мойындады Асқар. Ол қарындасының ақылдылығына таң қалып, өз кәсібін жүргізуге көмектесуге бел буды. Бейбіт мұра тең бөлінгеніне басында риза болғанымен, уақыт өте келе ол да ойлана бастады. Әкем мұраға тек байлық деп қараған жоқ, ең бастысы оны дұрыс қолдану деп ойлады. Заңгерлік білімін пайдаланып, ол ауылдағы жер дауларын шешуге көмектесе бастады. Ол мұраға ие болған адамдардың оны дұрыс пайдалануын қадағалау керектігін түсінді.
Бірнеше жылдан кейін үш бауыр бұрынғыдай араз емес, қайта бір-біріне қолдау көрсетіп, бірге жұмыс істей бастады. Асқар бизнестен хабары бар адам ретінде Саяның шаруашылығын дамытуға көмектесті. Ол жаңа нарықтар тауып, өнімді экспорттауға жағдай жасады. Бейбіт заңгер ретінде ауылдағы жер мен мұра мәселелерін реттеп, ауыл тұрғындарының даулы мәселелерін шешуге көмектесті. Сая әкесінің аманатын орындап, жерін гүлдендіріп таза, табиғи өнім өндіруді жалғастырды. Уақыт өте келе, Қожахметтің үш баласы мұраға талас емес, оны дамыту маңызды екенін түсінді. Олар бірге жұмыс істеп, әкелерінің еңбегін жалғастырды. Бұл оқиға кез келген адамның мұраға тек байлық деп емес, еңбек пен адалдық тұрғысынан қарауы керек екенін көрсетеді. Байлық тек ақша емес, оны дұрыс қолдану маңызды. Күндер өтіп жатты. Қожахмет қарт өмірден өткен соң, оның мұрасы нақты бөлінді. Бірақ өмір сынағы мұнымен аяқталған жоқ. Асқар әкесінен қалған ақшаны жаңа кәсіпке салды. Ол үлкен бизнес ашуды армандады, бірақ тым тәуекелшіл шешімдер қабылдап, ақшасын дұрыс басқара алмады. Бір жыл өтпей жатып, ол қарызға батты. Мен бәрін дұрыс істеп жатырмын деп өзін жұбатса да, ісі жүрмеді. Ақыры банкрот болды. Осы кезде ол қарындасы Саяның шаруашылығы қалай дамып жатқанын көріп таң қалды. Сая жерді игеріп, өнімді көбейтті. Ол ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып, экологиялық таза өнім өндіре бастады. Оның еңбегі зая кетпеді, алыс аудандардан да сұраныс артып, бизнесі өркендеді. Әкемнің аманатын дұрыс орындап жатырмын деп ойлады Сая. Оның адал еңбегі мен сабырлығы нәтиже әкелді. Ал бейбіт әділ заңгер ретінде халықтың сеніміне ие болды. Ол ауылдағы жер дауларын шешуге көмектесіп, мұра мәселелеріне байланысты әділеттілік орнатты. Өзінің заңгерлік білімімен көптеген отбасылардың дауын реттеді. Байлықтан да маңызды нәрсе әділдік деп ойлады ол. Бір күні Асқар ағасы Бейбітке келіп, мен қателестім. Әкемнің шешімін мойындамаппын. Бар байлық ақша деп ойладым. Ал шын мәнінде ең үлкен байлық адалдық пен еңбек екен деді. Асқар өзінің қаржылық мәселелерін мойындап, Саядан көмек сұрады. Сая оған шаруашылыққа көмектесуге ұсыныс жасады. Егер шынымен еңбек еткің келсе, бізбен бірге жұмыс істе деді ол. Бір кездері байлық үшін араздасқан бауырлар қайтадан татуласты. Енді олар бірігіп жұмыс істеп, Қожахмет ақсақалдың мұрасын әрі қарай дамытты. Байлық тек ақша емес, ол ең алдымен адал еңбек, дұрыс көзқарас және отбасы бірлігі. Қожахмет қарттың мұрасы тек жер мен дүние емес, балаларына қалдырған ең үлкен мұра тәрбие мен еңбекқорлық еді. Асқар ақшаның емес, еңбектің маңызды екенін түсінді. Бейбіт әділеттіліктің қадірін білді. Сая әкесінің мұрасын тек сақтап қана қоймай, оны өсірді. Ақырында үш бауыр мұраға талас емес, оны бірігіп игерудің жолын тапты.